Қарғандылық полицейлер қарттар мен ерекше жандарға арналған пансионатқа барып, оларды кинология қызметімен таныстырып қайтты. Жылы жүздесу жайлы келесі сюжетте. Тәрбие және кадр жұмыс басқармасының сондай-ақ облыс полиция департаменті кинологиялық қызмет орталығының қызметкерлері Қарағандыдағы сенім пансионатына барды. Бұл пансионат қарттарды операциядан кейін емдеуде жатқан немесе көмекке мұқтаж ерекше жандарды қамқорлыққа алуға арналған орталық. Бүгін біз арнайы Қарағанды облысының полиция департаментінің бастығы, полиция генерал-майоры Санжар Аскенұлы Адиловтың тікелей тапсырмасымен осы қарттар үйіне келіп отырмыз. Біздің енді қазақта айтады ғой, үлкенге құрмет көрсету, оларды сыйлау ата-бабаларымыздан келе жатқан салт-дәстүр. Сондықтан да осы кісілерге кішкене болса да сый құрмет көрсетейік деп арнайы осы жаңа жылмен құттықтап келіп отырған себебіміз. Бельгиялық Берта адамдарға адал қызмет ететін 25 түрлі ит тұқымының бірі. Продемонстрировал, как собака слушает команду сидеть. Сидеть. Ну, как хозяин слушает. Да, да, хозяин. Команда сидеть. Видите, сейчас будет команда лежать. Лежать. У нас хозяин. Кинологтар құқық бұзушылық орын алған кезде ең алдымен иттер бар қызметкерлерді шақырып, қаскүнемнің ізін аңдып қолға түсіретінін айтты. Сонымен қатар әр үй жануарларының өз машықтанған әдісі бар. Оның ішінде шабуылдаушы мен арнайы іздеуші иттер, тіпті жарылғыш заттар мен есірткі қылмысын ашатындары да бар. Осы кездесу барысында біздің кинологиялық қызмет орталығының қызметкерлері өздерінің иттерімен, қызметтік иттерімен қойылым көрсетті және өздерімізден кішкене сыйлық тарбердік арқасына. Жеке көңіл болдық, енді бұл қарттарымызға тілейтіміз, енді зор денсаулық, ашық аспан, осы ортамызда ауырмай, аман есен жүрелеріне тілектеспіз. Бұлардың әрқайсының еліміздің өркендеуіне, еліміздің гүлдеуіне қосқан еңбектері ұшан тең, сондықтан да аман есен болсын. Пансионат 10 айдан бері жұмыс істейді және осы уақыт ішінде бұл салада облыс бойынша жетекші орындардың біріне айналды. Бүгінгі таңда полиция департаменті адамдарға жағымды сәттерді сыйлауды жалғастыру үшін облыстың басқа да пансионаттарына баруды жоспарлап отыр. Ерке Ғалибекболат, Николай Шевелев, 5-ші арна.